Сіздер Дархан Дала жобасын көріп отырсыздар. Қалалар мен ауылдар, кәсіпорындар мен мәдени орталықтар, іскер адамдар мен өнерлі жандар. Кең байтақ елімізді шарлап жүргендегі мақсатымыз оның ғажайып әрі алуан түрлі сұлулығымен сіздерді таныстыру. Туған жерге деген махаббат біріктірген, арманы асқақ, мақсаты айқын адамдар тұратын елді мекендерге бастайтын мыңдаған жол бар. Ұлан ғайыр аумақты алып жатқан Дархан даламыздың қалаларына бірге саяхаттауға шақырамыз. Дүниеге келген сәби әкелу әр әйел затының асыл арманы. Өкінішке орай барлық жұбайларға бала сүю бақыты бірден бұйыра бермейді. Осындай уақытта ғылымның дамуының арқасында қолдан ұрықтандыру немесе жасанды ұрықтандыру өмірге келді. Соның арқасында қаншама мыңдаған шаңырақта үміт оты қайта жанды. Бүгін сіздерге осы жайлы кеңінен көрсететін боламыз. Белсіздік пен бедеулікті емдеу үшін мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетіліп отыр. Бұрындары сіз бен біз естіп көрмеген мұндай дертті емдеу мүмкіндігі жылдан жылға артып келеді. Жыл сайын елімізде уығы шаншылған шаңырақтың 5-тен 1-і баласыздықтың зардабын тартуда. Қолдан құтылу арқылы ұрықтандыру үшін мемлекеттік квоталар 2010 жылдан бастап енгізіле бастаған. Сол кездерде небәрі 100 отбасы осы көмекті ала алатын. Ал соңғы 7 жыл көлемінде бұл сандар 9 есе артқан. Яғни биылдың өзінде 900 отбасы осы көмекке жүгіне алады. Жоғарыда көрсетілген сандарға қарасақ, биылғы жылы оңтүстік Қазақстанға бөлінген квота сандары басқалар қарағанда басым. Сондықтан біз сол аймақтарға баруды жөн санадық. Біздің шығармашылық топ тарихи жылнамасы 1978 жылдан басталатын Тараз қаласындағы медициналық орталықта болды. Сол жылдары отбасы құруды жоспарлау орталығы болып жұмыс істеген. Кейіннен денсаулықты арттыру орталығы, ал 1997 жылдан бастап жекеменшік нысан ретінде қызмет көрсете бастаған. Жұмыс өнімділігінің арқасында мемлекеттік тапсырыстарды орындауда тоқтатқан емес. Мы входим в разряд 4 центров, которые доверено выполнение госпрограммы. Біз мемлекеттік тапсырыстарды орындап отырған орталықтардың бірі болып саналамыз. Әрине, бүгінгі күні қолдан ұрықтандыру жұмыстарына аса қатты көңіл бөліп отырмыз. Одан бөлек орталық басқа да көптеген қызметтерді көрсете алады. Андрологиялық, медигигиеналық қызметтермен қоса психолог мамандарымыз да бар. Жалпы, белсіздік пен бедеуліктің емдеу жолдарын толықтай кешенді түрде жүзеге асырамыз. Эндокринолог мамандарымыз да өте білікті. Еліміз бойынша мемлекеттік квоталарды жүзеге асыру үшін арнайы аккредитациядан небәрі 5 орталық өткен. Бұл сандардың аз болуы мемлекеттік міндеттемелердің қатаң болуымен тікелей байланысты. Жоғарыдағы сыннан өту үшін медициналық орталықтың көрсеткен нәтижелері, қызмет көрсету сапасы, жұмыс өтілі мен қызметкерлердің біліктілігі қаралады. Осындай талаптарға сай болса ғана мемлекеттік тапсырыстарды орындауға рұқсат беріледі. Много женщин, бизнес-леди, которые... Бүгін күні көптеген жеке кәсіппен айналысып, жеке өмірін кейінге шегерген әйелдер өте көп. Немесе тұрмысқа кеш шығып, 40-42 жастарында бала көтергісі келетіндерді алайық. Олар біздің орталыққа келгенде ана болу ықтималдылығы өте кеш болып саналады. Біз сол кезде олардың келісім арқылы донор ацеттарын алып, немесе біздің криокешеніміз арқылы ұрықтандыруды жүзеге асырамыз. Орталықта қолдан ұрықтандырудан бөлек эмбриондарды бірнеше жылға сақтау қызметтері, криокешендер және генетикалық диагностика орталығы жұмыс істейді. Еліміздің түкпір-түкпірінен келіп, осы қызметтер арқылы ұрпақ сүйіп жатқандар қаншама. Қызылорда, Қостанай, Семей қалаларынан және келушілердің 40%-ы Шымкент қаласынан болғандықтан, сол жақта да осы орталықтың бөлімшесі ашылған. Дәл біз барған уақытта Қызылорда қаласынан мемлекеттік квота арқылы келген емделушіге крио ауыстыру емдомын жасап жатыр екен. Ал мен көп замай осы орталықтың эмбриолог маманымен таныстым. Ассалаумағалейкум. Здравствуйте. Айтыңызшы, біз қазір қандай бөлмеде тұрмыз? Мы находимся в лаборатории. Біз қазір екі орталықтың эмбриологиялық лабораториясында тұрмыз. Ал эмбриологтың қызметіне толығырақ тоқталып өтсеңіз. Работа эмбриолога заключается. Эмбриологтың басты міндеттерінің бірі ұрық жасушасын, аналық жасушаны табу болып саналады. Ұрықтандыруды тікелей жүзеге асыру және 3-5 күн көлемінде бақылауға алу. Көріп тұрғандарыңыздай, осы бөлмеге кіру үшін бастан аяқ арнайы киімдерді киюге тура келді.
Мұмтаздай тазалықтың сақталуы басты міндет. Өйткені дәл осы бөлмеде болашақ тіршілігесі қалыптасып жатыр. Орталықтың өзіне келіп тұрған соң ұрықтарды сақтау құтыларын эмбриолог маманмен бірге көруді жөн санадым. Здесь у нас криобанк, стоят сосуды дивара. Бұл жерде бізде крио құтылар орналасқан. Осындай көлемде бірнешеуі бар. Дәл қазір эмбрион сақтау құтысында тұр. Қазір сізге оны ашып көрсетейін. Міне, осындай қалыпта әрқайсысы жеке-жеке бөлікте сақталады. Арнайы құтыларда эмбрионның сақталу мерзімі жоқ. Және біздің орталықта крио ауыстыру арқылы көрсететін нәтижелеріміз жоғары. 60%-дан жуығы сәтті орындалды. Айтпақшы, Рафаэль Леонидович жаңадан тіршілік иесінің қалай пайда болатынын микроскоп арқылы көруге рұқсатын берді. Мен дәл қазір отбасы және жанұятты экстракорпоралдық ұрықтандыру орталығында тұрмын. Мына бөлмені эмбриондық ұрықтандыру деп атайды. Дәл осы жерде жаңадан тіршілік иесі дүниеге келеді. Жаңадан ұрықты көру бізге де бұйыртты. Сіздер де көрсеңіздер болады. Дүниеге жаңадан сәбидің келуі ең бірінші ұрықтандыру үшін қажетті жасушалардан басталады. Сондықтан құты арқылы ұрықтандыру дегенде генетика саласының маңызы ойға орылады. Бұл саланың міндеті қандағы тұқым арқылы берілетін ауруларды зерттеу, яғни алдын ала қан құрамын жан жақты зерделеу арқылы жасанды ұрық иелер арасында дені сау ұрпақтың дүниеге келуін қадағалау. Сол үшін де жасанды ұрықтандыру кезінде цитогенетика мен генетика салаларының маңызы басым. Мереке, айтыңызшы, сіздің мамандығыңыздың ерекшелі цитогенетика жайлы жалпы. Жалпы цитогенетика ғылымы бұл қан жаңағы адам бойындағы қан құрамында хромосомаларды анықтау. Сол хромосомалардың бойындағы структуралық ақаулықтарды анықтау именно. Цита генетика бар, екеуі түрлі. Солай ма? Әрине, енді генетик маманы келген пациенттерді қарап, оларды егер бойында көптеген дене ақаулықтары болса, онда цита генетика врачқа жіберіп, лабораториялық түрде анықтаймыз анализді. Яғни пациент анализ тапсырады, яғни қан аламыз. Сол қанның құрамындағы хромосомаларды анықтаймыз. Даун синдромы қазір көп өте, даун синдромы жиі кездеседі. Ол не? Неге олай? Яғни бұған себеп көп. Жас жұбайлардың ең негізгі себептері жас жұбайлардың жас ерекшеліктері. Арасында емес, негізі жас ерекшеліктері 35-36-тан жоғары болатын болса, бұл уже анализ тапсыруға негізгі міндет болып есептеледі. Негіздердің бірі болып есептеледі. Бір сосын жұптың құрамында әйел адамдарда мысалға этикордың дұрыс келмеуі барлығы бір-біріне әсер етеді бұл жерде. Атай берсек өте көп. Яғни жалпы 46 хромосоманы қалыпты жағдайын тексеруіміз керек. Егер ауытқу болатын болса, бұл жерде ауытқулардан сақтану үшін не істеу керек? Алдын ала тексерілу керек, мысалға жоспарлау керек, жүктілікті жоспарлау керек. Сол себепті жаңағы эко болсын, мейлі жүктілікті пландаған кезде, жоспарлаған кезде алдын ала дәрігерлерге келіп тексеріледі. Сол тексерілу барысында генетик врач, цитогенетик врачқа жаңағы бірнеше анализдердің жолдамасын жібереді. Бүгін күні осындай игі амалдар мемлекет тарапынан қолдау алып отырғандығы көңіл қуантады. Өйткені балалы үй базар демекші, әр жас отбасы атана болып ұрпақ қалдыруды армандайды. Бауыржан Момышұлы айтпақшы, әлемдегі ең әсем дыбыстардың бірі сәбидің іңгәлаған дауысы. Әр шаңырақтан баланың былдыры кетпесін. Сіздермен бірге болған Дархан Дала бағдарламасы. Амандықпен жүздескенше.